Михаил Аверин атындағы облыстық әдебиетшілер клубы өлең сүйер қауым үшін Elite Club.Stich мобильді қосымшасын шығарды. Ол жерге әзірге 5 жерлес жазушының 200-ден астам еңбегі енгізілген. Қосымшаның жақында іске қосылғанына қарамастан, оны 1200-ден астам адам жүктеп үлгеріпті. Elite Club Stich мобильді қосымшасын Play Market арқылы кез келген оқырман жүкте алады. Ол жерде әзірге тек орыс тіліндегі өлеңдер мен прозалар ғана бар. Қосымша авторы жерлес ақын Иван Ремович. Жастайынан өлең жазып, ақындықпен әуестенетін азамат қазіргі уақытта облыстық әдебиетшілер клубының мүшесі. Иван болашақта қосымшаға қазақ тіліндегі шығармаларды да енгізуді жоспарлап отыр. Бұл қосымшаны өңір тұрғындарының игілігі үшін құрастырып шықтық. Жерлес ақындардың еңбектерін жинақтап салып отыр. Қазіргі уақытта қосымшада тек 5 ақының 200-ден астам өлеңі жарияланды. Әлі тағы да жаңғыртатын боламыз. Бұл қосымшаны аз уақыттың ішінде 1200-ден астам адам жүктеп алыпты. Мобильді қосымшаға сұраныс арта бастағаннан соң клуб мүшелері арнайы городские мечты атты өлеңдер жинағында шығарған. Кітапқа 7 ақымның 200-ге жуық өлеңі енгізіліпті. Сол ақындардың бірі Михаил Гвоздев. 14 жасынан бастап өлең жазумен айналысады. Шығармашылық менің тек хоббиім, дейді ол. В этом сборнике мои 30 стихотворений вошли. Бұл өлеңдер жинағына менің түрлі жанрда жазылған 30 өлеңім енді. Мен өзім түрлі махаббат, табиғат, достық басқа да тақырыпта өлең жазғанды ұнатамын. Бірақ қазіргі уақытта поэзияға қарағанда проза жаныма жақын. Егер біздің жинақ өңір тұрғындарын ұнап, қолдау білдіріп жатса, біз тек қуанышты болар едік. Кітаптың дизайнын арнайы Екатеринбург қаласының суретшісі ойластырыпты. Ол түнгі қаланы бейнелеп, ақындардың шабыты мен шығармашылығы көбіне түнде келеді дегенді жеткізгісі келген. Айта кетейік, городские мечты өлеңдер жинағының тұсаукесері 21-22 қаңтар күндері ұйымдастырылмақ. Жансая Қайыпова, Орал Әмренов, жаңалықтар қызметі.